менің маңғаз маңғыстауым, марқайып мақтанар алғыстарым, өзімде бар махаббат бар құштарым, жыр менен құйылады алғыстарым. Біз Маңғыстау облысы Ақтау қаласы нөмірі 9-шы жалпы білім беру мектебі жаратылыстану пәні мұғалімдері өлке кереметтері номинациясы бойынша Қараман ата қорымы және жерасты мешітіне іссапарымызды бастаймыз. Аңыз бойынша Қараман ата Шопан ата әулетінің інісі екен делінеді. Екі мешітті жалғастыратын жерасты жолы болған, бірақ ол уақыт өте құлап қалған. Қазіргі таңда Қараман ата қорымының негізгі бөлігі қоршалған. Қорымның көлемі жалпы алғанда 4 гектарды құрайды. Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы, Жетпе кентінен 35 шақырым оңтүстік-батыс бағытында Қандыбас қыстағының батысында 5 километр жерде орналасқан Қараман ата қорымы және жерасты мешіті. Маңғыстаудағы ең ескі және үлкен қорымдардың бірі. Ішінде орта ғасырлар дәуіріне жататын құлпы тастар, тас қоршаулар 19-шы ғасырдың екінші жартысы мен 20-шы ғасырдың басында адай шеберлерінің қолымен тұрғызылған күмбез тамдар және сағана тамдар кіреді. Қорым жерасты мешітімен бірге 1982 жылы республикалық дәрежеде мемлекеттік қорғауға алынған. Аңыз бойынша Шопан атаның туған Исан атаның баласы Қараман ата өзінің атасына барлық жағынан ұқсаған құдірет иесі болған. Қараман ата және жерасты мешіті Қараман атаның адалдық және ақ пен қараны ажыратушы антасқан жері болған екен. Қараман ата антасатын ақ пен қараны айыратын әулетті айбарлы әулие болған. Халықтың атынан осы жерге қойылған белгісі және құлптасы екен. Мешіт тау жынысынан тұратын, онша үлкен емес төбенің баурайынан қазылған. Кезінде бұл мешітті құрастырған салушылар, оны табиғи үңгірді өз пайдасына жаратып, қолданған болуы мүмкін. Олай болса, экскурсия жасап көрейік. Жерасты мешіті үш бөлмеден тұрады. Біріншісі ол кіреберіс бөлме, оған жалғасқан намаз оқитын зал және атаның сүйегі жерленген дөңгелек бөлме. Жерасты мешітінің сыртқы жағынан ішке қарай жарық түсу үшін екі ойық жасалған. Кірер бөлім діни жоралғар өтетін негізгі галереяға айналып келеді. Мешіт төмен түсіп кетпес үшін арнайы колонналар орнатылған. Ескерткішті алғаш рет 1951-52 жылы Меңдіқұловтың экспедициясы зерттеген. Біз Қараман ата қорымы және жерасты мешітіне жасаған іссапарымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет!